О, так танытты ма? Таныттық кен. Так енді мен подписчиктермен амандасып қойын ба? Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бүгін мен Нубик және де Нубик қыз арнасы. Бүгін біз сіздерге бір кереметтей видео дайындап қойған болатын. Ол бізде Нубиктің өмірі, уже 3-ші бөлімі достар. Және де давайте достар комментарийға жазып кетейік, достар, комментарийға жазып кетейік. Мен ауылдағы өмірді келесі каналда түсірейін ба, түсірмейін ба? Давайте каналға тіркеп, давайте жазып кетейік. Ауылдағы өмір кім біледі достар? Ауылдағы өмір деген бұрында хит болған Майнкрафт номер 2 хит болған. Сол себептен енді қайтадан соны түсірейін ба, түсірмейін ба? Давайте комментарийға жазып кетейік. Өзі ауылдағы өмірді қатты сағынған ботматта Қарабоқ ауылға барамыз, неше түрлі жаққа барамыз, жасамаған заттарды жасайттым ол. Сол себептен давайте комментарийға жазып кетейік. Ауылдағы өмірді келесі каналда түсірейін ба, түсірмейін ба? Келесі канал дегенде жаңа канал тағы да бар, менде бір канал. Соған уже ауылдағы өмір бастай берейін ба, соны басамайын ба? Давайте комментарийға міндетті түрде жазып кетейік. Енді біз енді видеомыз жалғастыра береміз. және әкем маған бір бүгін тапсырма береді. Как всегда, енді мен киімімді киіп алайын. Өзімнің кереметті киімімді сынайын деп қалыпты екен ғой киімім. Так, біз енді не бар, так тамақ алып алайық. Так, жоқ, тамақ сосын алайын, жай тамақ сосын алайын. Так, есікті ашайын. Қазір мен әкем мен адамның тапсырмасын көрейін болады. Ё-моё, виза тағып алғансыздар ма? Так, чөзі тапсырма бересіздер. Достар, маған кеше әкем тапсырма берген болатын, әкем мен анам. Общем, маған мындай тапсырма берген. Типа мен бүгін шахтаға барып келу керек. Шахтада өте кереметті заттар бар деген. Шахтаға барып үйрен кішкене, шахтаға қандай екен барып көріп кел. Бірінші бар енді өтмін шахтаға енді. Енді білмеймін, ол жақта қатты заттарды қатты жақсы білмеймін, бірақ әкем айтты, ең күшті зат ол золото деді. Алтын, яғни ең күшті зат алтын деді, бірақ анам тұрттай қумаш, қайдағы алтын, ең күшті зат алмаз деді. Енді әкем мен анам екеуі дұрыс айтып отыр деген ойдамын. Әкеме алтын ұнайды екен, ал анама менде алмаз ұнайды екен. Енді сол себептен достар, алмаз бен алтынды табуға тырысатынмын. Бүгін мен мақсатым алтын мен алмазды табу. Енді қазір мен өзіммен бірге итімді, итім бүгін қалсын, өйткені ол жақта бірдеңке болып қалса итіме жаман болады. Айтпақшы достар, мен итімнің атын қойдым достар. Итімнің атын ақ табан деп қоятын болдым достар. Ақ табан деген өте керемет ит, қарадай өзі әппақ, еще табаны деген әппақ. Сол себептен достар, мен ақ табан деп қоятын болдым. Осы атыма бір подписчик жазған болатын, типа өзінің историясын жазып берген болатын. Мен бұрын ақ табан деген итім болған, бірақ ол қайтыс болды деді. Сосын уже итті жақсы көретін адамдар өте көп. Сол себептен мен оған сенемін. Енді кімге сенемін? Басқа енді бауырларыма сенбесем. Так, енді окей, иттің атын ақ табан деп қойдым. Бүгіннен бастап сенен ақ табан деген никнейм сенде, то есть атын. Енді бете сүйбай, енді біз қазір тапсырмамызды орындайтын боламыз. Так, тезіректе сундығымызға. Мұнда бізде не бар? Сундықта бізде мұнда 2 кирка бар, және де золотое яблоко, стейк, ет бар, және де қылыш, және де садақ пен оқ бар. Өте керемет. Сол заттарды қазір тезіректеп алатынмын. Және де факел бар екен. Стереоны бит қоятын боламыз. Бой достар, біздің прям өте көп заттар. Енді біз қазір шахтымызға тезірек деп аттын боламыз. Давайте, мен қазір тезірек келем, шайым. Все, окей. Так, менде броням барғын кидім. Так, менің көзім көрініп тұрады. Самиғаның көзім көрініп тұрады. Айтса, анау нубта көзі көрінбейдім. Мен басқа бір ағам бар, көзі көрінбейді вообще. Так. Алтын достар. Алтын ба, по-моему. Так, давайте қас көрек. Так, оқиын. Так, золото дейді. Достар, алтын таптым. Так, тезірек деп. Так, тезірек еще алтын пісіру керек қой. Так, маған көмір керек. Давайте біз қазір тезірек деп өзімізге пеш жасайтын боламыз. Қазір тезірек деп өзімізге пеш жасап алайын. Так, достар, енді мен қазір мұнда пеш бар, пешті қояйын. Тезірек енді достар, мен қазір алтынды пешке қайната берейін. Так, бой достар, мен қазір алтын пеште қайнават. Адам алтыннан жасалған армандап жүрген аяқ киім, және де нагрудник жасап беретін болым, және де паножи жасап беретін болым. Басқа киім керек емес деді. Адам армандап жүрген бронясын жасап беретін болым. Так, окей, бізде пока что бір алтын бар. Біз тағы ойбой. Так, мы шоштым адамды деген. Вава шошты. Давайте бізге тезірек лаваны аламыз. Лавам кеп. Так, жындым, ё-моё, несім кеп кетті ғой. Так, окей, тезіректен де мұнаймаймыз. Тезірек деп алтын алмаз. Әкем арманнан жүрген алмазды алам. Достарыма шақты деген чота өте керемет сияқты ма? Білмеймін кімдің шақтысы екен, бірақ әйтеуір біреудің шақтысы екен, әйтеуір мықты шақты екен. Алмаз сразу тауып алғансың ғой. Так, алтынды қоямыз. Бізде 4 алтын бар. Пока что біз қазірде тезірек деп астыға түсеміз. Так, ойбу. Так, мынауды жеду керек бізге. Оған бізге достар мындай керемет кирка керек. Так, окей. Так, қарыз анда бір крипер тұр. Оппаны, атамыз қарыңызда өтіпсам. Так,
мына зомбині атамыз. Так, опана. Кет бір сен, кет бір. Так, зомбині өртедік. Өте керемет. Так, бізде покуштай қазір өте. Ойбу. Так. Зомбимен төбесеміз. Так, мә сан кеп қызы. Мә сан. Все достар, тездік міні кейк. Айбу. Емака бітшім шығарады. Айбу, скевет жүранда еще. Ем-майо. Так, тезіріктен шығу керек. Мына жақтан, мына жаман жақтан тезіріктен шығу керек. Так, опана. Так, мында алма жатыр. Бізде өте керемет, просто чики-пуки. Так, бізде қанша алтын? Бізде қазір баққандай 2 алтын және де 4 алтын пісіреген алтын қайнатылған. Қалай айтады білмеймін. Просто мұнда алтын деген өте көп екен. Анам қуанып қалатын болды ғой. Әбден қуанып қалатын болды. Бабам красавчик дейін деп тұр, красавчик дейін деп тұр. Так, тезіректеп. Так. Мындардан шығайын, барып тезірек заттымды қойып кейін алтынымды. Так, пешке қайнат қойын. Уже қайнат қойды ма? 10 та өткен. 10 та. Оянсыш 10 алтын. Біз уже почти баймыз, бірақ мен мақсатым ата-анама не жасау, қайшедаты броня жасау, әкеме алмазы сет. То есть алмазы сет деген алмазы броня, алмазы қылыш сондай заттар жасау. Яғни енді мақсатын орындаймын деген ойдамын. Так, енді бізге қазір уже чуть-чуть қалды. Анама броняға примерно бір 32 не жетеді сияқты деген ойдам. Так, алмаз деген просто өте көп екен мұнда алмаз деген достар. Так, алтын деген, вау, бой. Так, арғайда алтын жоқ екен, но окейді осы алтын маған жетеді. Осы алтын жетеді, давайте міндетті түрде осы видеоның астына лайктарыңызды басып кетейік, және де каналыма тіркеп кетейік, каналыма тіркелмесеңіздер міндетті түрде тіркеп кетуді ұмытпаймыз. Так, тездетіп үстіге шығамыз біз қазір. Так, үстіге шығамыз. Так, опана бой, үстіге шығамыз. И қазір тезіректеп. Так, алтындарымызды қойып қойыға. Бой, 18 алтын баққандай 18 алтын болды. Бізде қазір тезіректеп енді шақтымызда түсе береміз. Может, қызықты заттар көріп қалуы мүмкін. Егер де қызықты зат көрсек, соны біз обязательно алуға тырысамыз. Так, бізде так, ойбай, дәрімді ішейін. Все, дәрімді іштім. Так, окей. Так, енді андай типа түнде көретін дәрі ғой, типа винза ма бірдеңке. Так, мұнда бірдеңке. Ойбай! Ойбай, мұны құдай сақтасын. Ма, жынды кен... Дос борек. Так, жынды кет бар. Кет. Сұмырай кім мана бар? Так, ма, зомби баш жасамайды ғой, кет жөр. Так, сен өртіп тастадың ғой және мен досым мен жаңа жестко өртіп тастады. Өзінен көрінсе енді мен енді ол қатиекті жасамаймын. Қазір барамды аналарыңдар бычтан шығарым достар. Қазір аналарға барамда и бергендер енді қалай төсесіңдер мә сан керек болса сендерге. Сендер керек болса. Так, сендер керек болса. Жат, ержайт. Так, ма зомби қайдан жүр? Ема кетіндеш бар. Зомби кет жүр. Так, біреу ғой өз жалғыз келіп жатыр анау деген. Өзінше герой, вообще герой. Так, сан керек болса. Так, все достар, жеңді, мына жеңді. Так, тағы бір зомби келіп жатыр. Так, блин, кетіндеш. Ема жыңға тендер сендер. Так, мынады өртедік. Так, енді анарда тағы да бар, мынавар бар тағы да. Так, анарға атайын. Так, ема қарыңызда қанша зомби тұр, қанша недер тұр просто. Опана, жақындатқызбайым. Так, блин, жан-жақтан келді ғой, ема-йо. Так. Жоқ, кеме. Так, ала жүр менен. Кет бар. Ема, қанша зомби мұнда? Кетінеш бір зомби бар, кетіндер, маған кемедір, вообще маған кемедір, ема, кетіндер дейм. Так, все, достар, жеңдім. Ема, базарын еткәмде, дем алмай қалғансың ғой кәмде. Дұхайна жетпей қалған ғой мынауармен. Так, сендер керек болса, Так, анда достар, бірдеңке көріп тұрмын, бірдеңке жанып тұрған бірдеңке көрдім. Егер де сіздер көрсеңіздер, лайктарыңызды басып кетейік. Так, бірдеңке көрдім мен аныртта. Явно бірдеңке көрдім. Так, тезіректеп, мынауарды жою керек, мынауарды. Ебой, жойдым. Так, азаққады, пацандар. Так, тезіректеп, мынауарды жою керек, мынауарды бар ғой, сүмелектерді. Так, сендер керек болса. Все, достар, мен изе жеңіп атырым деген ойдам, өйткені анарда адам өзі азаққады. Так, енді мынауарды достар, мен енді қараңыздар, кеп көржейм и қазір көрсетемін сіздерге. Маған әкем қалай төбесіп үйретті, сөйтіп төбесетін болам. Так, сендер керек болса, так, мен де төбе салам, сендер сияқты. Айбой, жоқ, что-то төбе салмайды сияқты. Аха, төбе салмайды сияқты. Достар, жаңға теді уже екінші рет мен өрт тастады енді. Енді мен қатты мықты төбе салмаймын ғой, не істеймеді. Так, мынарды пайбон бірақ жеңкетем деген ойдамын. Так, бірақ жеңкеті өте қиын, мен қалай төбе салмаймын мен вообще төбе салмаймын ғой, мен де нуппын ғой мен.
Так, окей, мынау енді пайбын былай жеңке табам деген ойдамын. Так, мә сендер керек болса, мә оқпен өртем, оқпен ақ өртем, бергендер. Мә сендер керек болса, мә. О, біреу ғана қалды екен ғой, мә сен керек болса, мә. Бой досы, жыртқасың ғой кәдімгідей бар ғой аналарды деген. Кәдімгі оқпен атып, жойып салсын кәдімгі. Тады қанша қалды? Тады 2 қалды екен. Так, жоқ 4 қалды екен. Болмайды ғой 4. Болмайды сендердікі, болмайды мұнда деген. Жүгітке жатпайды ма? Жүгіттің үстіне жатпайды деймін. Жүгіттің үстіне жатпайды. Қаш. Опа, мә сендер болса, мә. Жатпайды ғой, жабуы деген достар, жатпайды ғой, білесіңдер ғой сендер. Жатпайды. Жабуы деген вообще жатпайды ғой жүгіттің үстіне. Так, мә сендер керек болса, мә. Визжать, спать на. Визжать. О, ұйықтаңдар. Так, что-то көрік. Алмаз! Алтын! Бой, алтын, алмаз! Бой, мына күшті заттар, осын алмасам. Так, бой! Үйге айтам, қойды, даза ойна айтам. Так, менде пайдей қараса, үйіме әдемі фактар бар, және де өте керметті заттар бар. Енді достар қары, алмаз дейді, көрек іште не бар кен. What? Бой! Так, тезірек маған керек емес заттарды мұнда тастап кетейік. Алмазды алып кетейік, өткен керек емес заттар маған вообще керек емес. Так, давайте факел керек емес. В общем, мына алтын, золотой яблоко, мына меш барын тастау керек, өткен маған бұл заттар қазір вообще керек емес, вообще. Сөй енді алтын алу керек. Так, бой, алтын, тезірек алтын алайық. Қазір мен адамды қуантам, әкем деген, читерсің ғой дейді ма, читерсің дейді ғой, кәмді, на месте бар ғой, кәмді. Так, мұнда қойық, өйткені маған қатты жалко емес, енді мен тезірек ошақтан қайту керек. Так, қайтатын жер қайда өзі? Қалай қайтушы еді, ұмытып қалдым. Блин, кәне память жоқ. Все, достар, таптым. Ойбау! Жынды ма, есі дұрыс па? Мен кірпер мұтат несі жүр мұнда? Кет бар, жынды ма, есі дұрыс емес? Достар, есі дұрыс емес, анау кеттім мен. Кеттім. Так. Далаға шығамыз. Үйіме барамын. Қазір мен алмазный сет жасап береді. Так, алмаз тезек тайынбай. Так, ештеңке емес. Так. Ой, бұл. Окей, көрмей қалып судығыма салып қойын. Қазір мен сіздерге өте кереметтей видеоролик болады. Бұл деген өте кереметтей видеоролик болады. Ең топский видеоролик, который существует в этом земле, деп қойып кетсене. Так, менде what the симай қалды. Так, окей, тезіректен анама бір аня жасап берейін енді. Окей. Сосын бас киім керек. Жоқ, бас киім керек емес. Окей, мен алтын өте көп. Так, енді не, паножи керек еді. Все. Так, мынау бар. Так, не бар тады, аяқ киім бар. Паножи керек, енді маған паножи керек. Так, паножи бар. Енді мен қазір сундық алып алайын, сундық алатын боламын. Пауза. Так, мен сундық алып қойған болатын. Так, тезіректеп заттарды қойып тастау керек. Тезіректеп. Так, алтын мынау барын қоюға, ата-анам үйге келмей тұрып, осын барын қойып алу керек. Так, сундыққа, давай, сундыққа сыймай отыр ғой. Ё-моё. Паша, де. Так, тады не бар мұнда, не паножи қайда? Паножи жасаған жоқ ма не? What? Что за фигня? Так, паножи. Так, үргедім. Так, енді қазір әкеме алмазы бір әнемен алмазы сет бар екен ғой. Так, әкемне қуып жүр. Алмазы мешті бар екен, паножи ғана жасай салмайын ба? Әкем қуып жүр ғой. Окей, енді шоған шығар, деген қуып кетсең ойын айтам. Так, енді мұна сундығына сывық ретінде салып қойын. Қарыңыз, атаным тәнтесін тұрғанда қуанып қалады. Әкеме так, алмазы меш сала салайын. Алмаз сала салайын. И алмазы паножи. Так, блин. Деді мұнағын орнына, все салдым, енді өте керемет болды деген ойдам. Қарыңыз, мен сундықтарымы сыймай жатыр, заттарым деген. Қарыңыз, вообще сыймай жатыр, сундың қарыңыз шабап болып кеткен ғой, ішінде шатасып кеткен заттар деген. Қараңыз, просто тупо шатасып кеткен. Енді мен қазір осымен видеомды аяқтаймын. Енді осы видео болды достар. Осы видео сіздерге ұнаса міндетті түрде лайктарыңызды басып, менің арнама тіркеліп кетейік достар. Дендрон арнама. Ой, қойып кеттім, кешірім сұраймын. Егер де достар ауылдағы өмір кім көргісі келеді, ауылдағы өмірді кім жалғасын көргісі келеді, екінші сезонды давайте комментарийға жазып кетейік. Екінші канал аш, ауылдағы өмірдің каналы деп. И соған мен уже түсіре беретін боламын сіздермен. Бұған мен Нубик қызы, және де келесі кездескенше достар.